Бәріне сәлем, достар. Бүгін біз такси босс ойнайтын боламыз. Ендеше кеттік. Сіздермен бірге Нұрбілек. Так, достар, біз алдыңғы видеода шамал таксовать етіп машинамызды цветке бояп, тағы да басқа спойлер салып сөйткен болатынбыз. Так, енді жалғастырамыз. Так, машинамызды шығарайық ал. Ойбай, бұяқ емес екен ғой. Мынау бас деген соң баса беремін соны бар ғой. Так, достар, міне машинамызды шығарамыз. Мынау не, мынау вообще түсінбедім, достар, осы нәрсені. Не істейді енді, мына жақта не біледі деген. Так, не істейміз енді, бұл жақтан не істейміз? Жетпейді ғой мен ақшам, бұндай нәрсе жетпейді. Бір машина сатып алып тұр, сатып ал деймін маған. Сатып алмаймын мен. Мына BMW-м жақсы емес пе олардан қарағанда? Деп айтпай ақ қояйын, құрсын. Жұлдызына қарап. Так. Міне шықты. Так, кеттік, достар, таксовать етейік осы жол. Тағы да. Ей, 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 не істеп жатсың? Так, кеттік ал. Так, мынау неше? 09. Жо, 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 ондайлар керек емес. Так, бірде неше мынау? Бірде 5. Ё-моё, мыналар. Так, алшы мынаны тез. Қаяққа? Так, мына жақпен бара салайық тез. Так, достар, ойынның дауысы қатты болып жүр екен осы. Өзім де байқадым. Осы жолы ойын дауысын өшіріп тастадым. Так. Мынау гражданский екен. Ема, екінші қалаға ма не? Көп ақша бересің онда. Так, келесі қалаға бара жатырық біз. Так, так, так. Мына жаққа бұрылды, сосын саспау керек бізге. Оп, мына жаққа. Ей, ей, ей! Мә саған. Ей, білеміз, е. Немене сөйлеп тұр маған? Так, 473 теңге. Мына жақтан ана жаққа қарай не алып кетейік адамдар. Так. 1,7. Вандал. О, вандал. Бұл көп ақша береді. Так, кеттік. Алдыңғы видеода көрген шығарсыздар. Көп ақша береді вандал. Так. Мына көп бірден, мынау келесі қалаға, өзіміздің қалаға. Сосын мына жаққа бұрыламыз да. Так, немене бүйтіп тұр мына жаққа? Ей, ей, не болып кетті? Так, мына жақта, о, 1,6. Е, мынаның несі қаяқта? Ойбай, мына жақта екен ғой. Так, мына жақта. Е, мына жақта не бар, мына жазық далада? О, ё-моё, 1525 теңге айттым ғой, вандал деген көп береді деп. Айбай. Так, кеттік ал, достар, жалғастырамыз. Так, оны BMW әдемі екен, қап-қара цвет. Так, бізде бұйырса билік деген, анау мынау деген нәрселер жететін шығармыз. Так. Достар, таксовать етіп тастайықшы, әйтеуір. О, мынау да тип вандал сияқты. Ей, мынаны алшы тез. Граждан. Так, кеттік мына жаққа. Ей, мынау не істеп жүр? Так, басы. Е, мына фар ма? Мына фар қосу керек еді бағанада. Ей, блин, асып кеттік қой. Мына жаққа бұрыласың. Ей, машина бұзылған жоқ па? Бұзылмайды екен. Так, жоқ болып кетті ана машиналар. О, мына жақта үшеу тұр екен, бірақ менің неме сай келмейді. Тоқташы мына жаққа. Так, мына 1,3-ті алып кетейік, алып кетейік онда. Так, артқа жүр. Бұрыл мына жаққа. Так, давай, бас енді. Так, достар, видео ұнатса лайктарыңызды басып отырыңыздар, ана тіркеліп отырыңыздар. Так. Не, Звездный парк дейді. О, тауға ма не? Көп ақша бересің онда ма? Достар, мынаны тауға шығып бара жатыр. Ей, не екен ғой? Мен вообще картасын білмеймін ғой. Так. Картаға қарап-қарап қою керек арасында. Так, оң жаққа мынаяқтан былай, былай, айбай, мынау не істеп тұр? Ема, саспау керек, саспау керек. О, мына жақта бір не бар екен ғой, ауыл. Ауыл дегенді қалай айтсам болады? Так, 352 теңге. Мына жақта кілем байлар не істейтін сияқты ғой, ана жұлдыздарына қарап. Бір кездесе салыңдаршы. Бір 2-де 2, 2-де 1 солар болады. Сосын 2 дегендер. Так, бірден былай секіріп кетсе, ей, мынау секіре алмай ма, не білемін. Мына жаққа артқа жүрсей. Артқа жүрші, ё, мына жақтан секіріп кете салайықшы. Вообще, ана жақтан түсіп өтіп жүруге ерініп тұрмын. Так. Өзіміздің қалаға, мына қалада жүргенбіз ғой. Мына жақта 5-те 5, 7. Ё-моё. 9-да 2 дейді, 5 дейді. Не бәлеш? Кілем байлардікі мынау. Мынаған қара, 4. Так. Уф, кездесті ғой әйтеуір. Ей, отсай? Қабылдаған сияқты едім, бәсе. Так, артқа. Мына жап-жақын жер екен мынанікі. Ойбай. Бүйтеміз да мына жаққа. Ой. Тоқта. Ей, болса қабылдасай. Ой, мынау да бір. 113. Слишком аз деген сөз болды. Так, достар, мүмкін машина сатып алатын шығармыз. Мә, 1-8 кездесіп тұр ше. Қойшы, алып кете салайыншы, 1-8. Так, кеттік. Ой, мынанікі де жап-жақын жер екен. Бұл жаққа бұрылмай-ақ бірден былай бара салу керек қой. Уақыт созбай бұрылып жүргенше бірден келесің да мына жаққа. Так, енді көрейік қандай машиналар бар. Міне 2-6 дейді. Қандай машина? А, машина мынау. Мынау Мерседес па не? Қойшы, Мерседес алайын деп тұрық па не? Да, ну, мынау Мерседес па не? Давай ал. Бісміллә, алдық ал достар. Құтты болсын деп өзімізге айтып қояйық ал. Тағы басайын мынаны. Ей, мынаны компания деген басамыз дей. Мынау не мынау? Так, түсінбедім. Немене қайттан гаражды бас деп тұр мынау? А, маған енді компания ма? Так, мынау не бәле тағы? Телепорт. Ойбай, қаяқтан шықты? Бісміллә. Не таңдаймыз? Білмеймін, любой нәрсе таңдай салдым мен. Так, шықшы мына жақтан. Мәш. Ема, ана келесі, мынау. Ей, не болып кетті, ё-моё. Ал, достар, құттықтай беріңіздер, өзіміздің Мерседемізді алдық. Бүйтеміз де. Так, достар, жалғастырамыз. Ал, достар, құтты болсын, ал. Мерседес алдық. Так, мына Мерседес ұзын ба, сондай бар екен. Так, 2-8. Блин, аңғаршы, осындайлар кездесіп қала ма? Так. 1-9, міне. Вандал екен бұл. Так, мына жаққа. Мына жаққа жүр. Так, бас енді. Вандал енді көп береді, шамал болсын. Бағана вандалды көрдіңіздер ғой, достар. Мә, кәдімгідей. Сол вандалды жақсы көрем бар ғой, вандалдарды. Так, мынау примерно алысқа кетейін деп тұр. Мынау да бір сондай теңге ма берейін деп тұр ғой. Еще мынау ана қалаға екен, бәсе. Өзіміздің қаламыздан кетіп қаппыз ғой. Так. Үй, секіріп кете жаздадық қой. Так, ой, оң жаққа, блин. Көре алмай қалдық қой. Картаға кәм бұрылатын шетте қарап қалып едім, картаға оң жаққа деп тұр ма? Так. Так, оң жаққа поворот. Сосын так, сол жаққа поворот. Сосын мына шеттен, мына жақтан екен. Ой, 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 ой. Так, жүр артқа. Ей, артқа жүрсей. Так, о, 729, сразу 1000 теңге ма, не? Бісміллә, мынау кім тағы? Так. Достар, қандай көлік ұнатасыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Мен өзім мысалы BMW-ні да ұнатамын, Mercedes-ті де ұнатамын, екеуін де ұната беремін. Екеуі де жақсы машина былайынша. Так. Блин, ше мынау неге істелінбейді енді паркур? А, міне. А, ішіне не кіру керек екен ғой кәдімгідей. Так, осы жерден видеоны аяқтайық. Я, достар, сіздермен болған Нұрбілек. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.